Ал ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Нина. Және, достар, алдыңғы бөлімде сіздерге мен айтқан болатынмын, видео айтқан болатынмын. Короче, осы келесі бөлімде менің Free Fire аккаунтыма обзор шықсын деп қаласаңыздар, осы сол осы видеоға осы көп лайк жинап кетіңіздер деген болатынмын. Сол, достар, сол видеоға сіздер көп лайк жинап тастапсыздар. Сол үшін, достар, мен сіздерге көп алғысымды білдіремін, достар. Және де бүгінгі видео не үшін десеңіздер, бүгінгі видеода сіздер сол жеткен мақсаттарыңыз үшін мен аккаунтыма обзор түсіремін деп шештім. Енді, достар, ботский аккаунт, енді смертный киім ғой, бірақ скинім бот емес, персонажым да. Бірақ, достар, сонда да аккаунтым бот. Қараңыздар, достар, менің аккаунтым міне. Достар, мен осындай гильдиямын, 82 937 деген аккаунт, сондай гильдиядамын. Ол гильдиядан, достар, қазір мен шығып кетемін. Достар, короче, достар, мен профилімді тексеретін болсам, ал бұл жай все сондай, короче, не ғой, все матчте 50, побед 2, убито 68, все матчте 146, побед 6, убито 88, все матчте 296, побед 21, убито 309. В общем, отрядпен, дуомен, соломен. Ал енді, достар, менің рейтингімді тексеретін болсаңыздар, все матче 0, соломен, победа 0, убито 0. Енді, достар, соломен мен рейтинг ойнады деп кім айтты? Достар, все матчте 4, дуомен побед 0, убито 3. Достар, все матчте 3 отрядпен, побед 0 отрядта, убито 2. Иә, достар, бұл ботский сияқты, достар. Ал енді рангымды, ой, рангымды тексеретін болсаңыздар, так, ранг енді оживление 13, средний урон в матчтах 1326, выстрел в голову 3, попадание в голову қанша, 10 пайыздан, 34% неден. Так, достар, енді попадание в голову, а, иә, оны көрдік қой. Нокдауны 33, победы 36-да 36, МВП 2, убито 29, дабл килл 3, ай, дабл килл, иә, дабл килл 2, трипл килл 3, квадро килл 0. Енді, достар, битвамды тексеретін болсаңыздар, в общем, достар, бұл қызық емес сияқты. Достар, қазір мен анау гильдиядан шығып кете салайын. Иә, достар, гильдиядан шығамын және де мен басқа гильдияға кіретін боламын. Енді, достар, менің персонаждарыма кіретін болсақ, осындай Тимур персонаж. Енді, достар, мен донатор емеспін, сондықтан да мені андайсың, мындайсың, ботсың, анау мынаусың деп айта бермеңіздер. Достар, мен бот емеспін, айтып қояйын, мен өзімді бот емеспін деп санаймын. Енді, достар, менің складыма келетін болсақ, менің складымда аз енді киімдер, осы киімдер үшін, осы киімді киемін. И мыналар бар, осындайлар бар. Өзім обычный қанша? Ей, ей, не қаяқта? Тоқта, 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 менде анау бар еді ғой. А, иә, міне, достар, осыларды киіп жүремін. Енді, достар, кофталар, мына басындағы курткалар ботский. Ал енді осыларды, осылар бар. Енді үшін, достар, осылай. Осы енді, достар, осыларды, осыны киіп жүремін. Смертный не ғой бұл? Иә, достар, осы, осы да бар, осы, осы бар, ботский. Мынау ботский емес, бірақ мынау, мынау, мынау. Бірақ өзім әзірше осыны киемін. Ал мынау өзінің кроссовкасы, мынау ше. Ал мен мына, ал мен күнделікті мына кроссовканы киіп жүремін. Ал енді, достар, 6 күнге ме, 6 сағатқа ма, осыны, осы кроссовканы берді, кие салайық. Енді набордан, достар, осы кімнің, Лизаның, Лиза деген персонаждың наборы, достар. Бұл наборды мен ашпаймын. Ал енді, достар, менің питомеціме келетін болса, осындай ой, осындай қандай еді, ночная пантера деген питомецім бар. Осындай ит па, қасқыр ма, сондай. Ал мынау мысық жоқ енді. Бұны бірдеңеден түсіріп алдым, әйтеуір бірдеңе түсіріп алдым. Ал енді, достар, менің коллекцияма кіретін болсақ, менің коллекциям «Салам алейкум» деп тұр ғой. Достар, эмоция жоқ, бірақ басқа аккаунтта бар эмоция. Осы неге бар? Короче, Краностікі. Ал рюкзактар осы киемін. Бокс осы, даста осы енді, достар, ботский ғой, ботский. Мынау бар. Аватарка тоже қызық емес, мынау қызық емес. Общем, достар, енді оружияға келетін болсақ, бізде мынау бар, осы бар, осы екеуі бар. Осыны тағып жүремін. АК бар, мынау бар, М14. Ал енді, достар, ең қызығына келетін болсақ, менде Скар Мегалодон бар. Достар, бұл Скар Мегалодон прямо қатты оттяжка береді. Достар, сенбесеңіздер, тренкада көрсетейін ба? Бірақ, достар, келесі серияда көрсетемін. Ал енді, достар, екі танк бар. Осындай, осы бар, осы бар. Ал енді ПП-ға келетін болсақ, бұл жерде жоқ. Спас, спасқа бар ботский, бірақ пистолетте мынау бар. Охо. Енді ближнийға келетін болсақ, осыны тағып жүремін. Осы бар, мынау күшті сияқты негізінше, мынау онша емес сияқты. Че-то кроно, кроно дейді, осыны тағып алайық. Мынау да әдемі, бірақ мен мынаны таққым келеді. Ал кулактан келетін болсақ, жанатын кулак жоқ. Екі скин бар. Қараңыздар, қалай ұстайды екен. Ай, осылай ұстап тұрамын. Стенкаға скин жоқ, другой бұларға скин жоқ. Ал енді, достар, менің неме келеміз? Так, достар, менде он ақ алмаз. Менде, в общем, приглашениемді қарамай ақ қойыңыздар. Мен, в общем, достар, осылай. О, чистилище ашылыпты ғой. Бірақ, достар, айтпақшы, достар, бәріңіз білетін шығарсыздар бұны. Бұл классический обновленный Бермуды ашылды жаңадан. Енді, достар, менде мына жерде тағы да, короче, қандай еді? В общем, достар, мен осы осындай зимняя звезда дегенді 30-ын жинасам, маған осы шапканы алуға болады. Достар, бұл шапканы кәдімгідей аламыз ғой негізінде да. Бірақ, достар, неге маған донат жасамайсың десеңіздер, маған донат жасасам, ұрсады әке-шешем. Енді, достар, осымен, достар, видеоны аяқтауға болады деген ойдамын. Жоқ, достар, бригадка ойнап тастайық. Давайте, достар, ойнаймыз, ойнаймыз. Давай, достар, сіздер үшін мен битва отрядов бастайтын болдым. Себебі, достар, ол боттардың ойыны. Енді, достар, мен бот емеспін, просто ойнағым келіп отыр, себебі видеоны да аяқтау керек. Ал енді, достар, ендеше кеттік, битва бастаймыз. Так, достар, енді осылай кіріп жатыр. Мен болсам, мынаны өшіріп тастай салайын. Мынау, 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 кішкене қосайық 16-ға. Ал енді, достар, мен мына жерде осы золотой пистолетпен ататын боламын. Енді, достар, көреміз. Ой, кешірім. Бізде Видеоны аяқтаймыз. First blood. Ал, достар, мен кулакпен ұруға кірістім. Мен, достар, кулакпен ұрамыз. Тек қана кулак. Е, қашпа, Олимпус. Double kill. Боласың, сондай боласың ғой. Так, енді, достар, 11 минут өтті. Double kill. Визуальные эффекты новые, вот так, настройка, да, визир новенькая. Очень интересно. Terry kill. Ай, төрт адам алып отыр. Енді, достар, осылай үшін бұлар енді боттар, енді не істесе. Так, енді біз не аламыз, не аламыз деп асыға тұрмаймыз. Топ, ой, Томпсон аламыз, достар, двустволканы кейін аламыз. Так, осылай үшін броня алмаймын, себебі, достар, маған броняның керегі жоқ, бірақ тез өлтірмейді, достар. Қойшы, стенкамды ұрып жібердім. Басыма, басыма, басыма деймін. Так, енді үшін осы жермен қуыспен кіріп кете берейік. Олар көрмейді ма, көре ма, одан білмеймін. Бірақ First blood. Double kill. Бомба скинул. Эй, эй! Салмасын дейді. Осы маған. Осы маған. Біреу жаңа осы жақтарға кетті ғой. Мен барып төбені тексеріп келейін, әйтпесе қазір зона келеді. Мен барып төбені тексеріп келейін. Иә. Келіп төбені тексереміз. Так. Адам бар ма, жоқ па? Бар ма, жоқ па? Төбеде жоқ сияқты, ол шет жақта, шет жақта. Мен қазір оған барамын, артпен айналып барам. Иә, достар. Қазір артынан барайық та, ол примерно келген сияқты ғой уж. Мына жерде отырсын. Крыса болып. Ана төбеге шығып кеткен. Так. Алтын. Так, достар, видеоны лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер және де келесі бөлімін. Сол кезде осы видеоға 20, 30, 40 лайк жиналатын болса, мен видеоны тезірек шығарып аламын. Ақтырма. Terry kill. Енді, достар, мен зажимчик, мені зажимчик деп атай беріңіздер, мен маған пофиг. Енді, достар, мен аламын АВМ. АВМ алып қойшы. Все, кеттім енді АВМ. Чак чак еттім ғой. Мынаның басын бір ұрайын деймін. Ой, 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 анау рашқа кетті. Рашқа. Опа, жүр ғой. First blood. Айырып аламыз ғой, айырып. Қақты адам. Ойбай, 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 ойбай. Томпсон. Қолыма Томпсон ұстап отырайын. Отырайық мына жерде. Опа, опа, опа. Quadra kill. Байына. Өзіңнен. Қанша килл, қанша килл, қанша килл? 12 килл қойшы. АВМ-мен айырасың ғой. Бемс. В общем, айырамыз, топ бір біздікі, короче. Сендер үшін, сендер үшін. Зажимчикпін ғой мен, зажимать етемін ғой, зажим. Сила ғой. Стенка, стенка алып үлгерейік. Блин. Блин, ана басып уже купить деген басайын деп отырмын. Так, достар, енді общем осындай топ бір адамдар қатып қалды. Енді, достар, осындай видео 17 минуттық. Енді, достар, в общем осымен бір катка ойнадық. Енді, достар, в общем осымен, ой, ема, не дей бердім, 15 килл. Енді, достар, в общем, мә, достар, мен тупоймын. Енді, достар, біз осымен видеоны аяқтайтын сияқтымыз, достар. Себебі, ой. Себебі, достар, осымен видео аяқталады. Және де менің қолым ондай қатты бос емес, маған тез-тез ойнап-ойнап тастау керек. Сол үшін, достар, мен осыдан видеоны аяқтаймын деп шештім. Енді біз, короче, осымен видеоны аяқтаймыз ау, иә. Енді, достар, видеоны аяқтаймыз. Достар, енді видеоны аяқтаймыз. Өшім, өшім, өшім. Сау болыңыздар.